Байзбекте ашық аспан астында қолөнер көрмесімен сәлеметсізбе жас сурет байқауы ұйымдастырылды. Шара басында он саусағынан өнер тамған жастар өздерінің моншақтан кезден жасалған түрлі туындыларын алып келіп тұрғындары назарына ұсынды. Қазіргі модада түскен қазіргі сумкалар отастарға тағып баруға болады. Қазіргі қыздар да осыны өздері жасап, өздерінің ата-аналарына, әпкелеріне сыйлық ретінде. Оқушылардың демалысын тиімді өткізуге бағытталған шарада жергілікті ұстаздар балаларға зергерлік бұйым жасау, тақия тігу, киіз басудан шеберлік сабағын өткізді. Мұның басты мақсаты жастардың санасына ұлттық өнер түрлерін сіңіру. Көрмеміздің мақсаты шығармашылық деңгейлерін дамыту. Міне бүгін көріп жатсыздар, мынау көрмемізде мынау балаларымыз өз қолдарына шығарған бұйымдары, балалар қандай білім алды, нені үйренді, міне сол жаңағы жасаған бұйымдарын бәрін бүгінгі көрмеде көрсетуде. Жарыс соңы концерттік қойылымға ұласты. Жергілікті өнерпаз жастар әнімен жырдан шашу шашты. Ал бастауыш сынып оқушылары асфальтқа түрлі түсті бормен сурет салып, қыздар алқасының зор ықыласына бөленді. Әсел Мәлік, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.